Еуразиялық экономикалық одақ ағымдағы жылы негізгі серттестерімен және аймақтық бірлестіктермен ынтымақтастық аясын кеңейтті. Қазірдің өзінде Вьетнаммен еркін сауда аймағы жұмысқа кірсе, Израиль, Иран, Сингапур сияқты елдермен осындай байланыс орнатуға келісімдер жүргізіліп жатыр. Еуразиялық экономикалық одақтың екінші жылдағы жұмыс нәтижесі экономикалық интеграция және одаққа мүше елдердің бизнесті дамытудың өзекті мәселелері Мәскеуде өткен үшінші экономикалық конгрессте талқыланды. Одақпен ынтымақтасы орнатуға Үндістан, Камбоджа мен Еуропалық одақ бизнес қоғамдастықтардың өкілдерде қызығушылық білдірді. Айта кетсек, биыл Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақ органдарына төрағалық жасап жатыр. Казахстан всегда выдвигает очень важные и очень правильные инициативы. Казахстан ұсынған маңызды бастамалар үнемі басқа елдердің тарапынан қолдау табады. Осы жылдың басында Қазақстан президенті төрағалық ету бойынша бағдарламасын ұсынды. Негізгі сауда экономикалық серіктестермен және аймақтық ұйымдармен ынтымақтастығын нығайту жылы деп жариялады. Аталған бағытта бірталай шаруа атқарылды.